Жасөспірімдер олимпиадасының 2023 жылы қорытынды кезеңінде келген 7-ші сыныптың есебін қарастырсақ, номері 5-ші есеп титрлеу деп аталады, 10 ұпай берілген екен. Асқазанның ойық жарасын асқазан сөлінің қышқылдығын төмендету арқылы емдеу үшін антацидтер қолданылады. Яғни артылған қышқылды бейтараптандыруға қабілетті заттар, мысалы магний карбонаты дейді. Бұл тапсырмада бар әсер магний карбонатынан ғана, ал таблетканың қалған массасы инертті толтырма, мысалы целлюлоза деп есептеп, сізге бір таблеткада магний карбонатының массалық үлесін анықтау қажет дейді. Яғни сіздер таблеткадағы реакцияға тек қана магний карбонаты түседі деп есептеулеріңіз қажет. Ол үшін белгілі концентрацияда тұз қышқылымен титрлеу қолданылады. Титрлеу барысында үлгінің белгілі мөлшері алынады, мысалы бір таблетка. Оған индикатор талданбалы зат таусылғанын көрсететін эквивалентті нүктеге, яғни қосылған титрант пен үлгінің мөлдерінің мөлшері бірдей болғандығын анықтайтын нүкте. Жетіспейінше талданбалы затпен тез әрі санды әрекеттесетін титрант қосылады. Тез тұз қышқылының ерітіндісін стандарттау үшін алдымен 0,567 грамм таза натрий карбонаты алынды. Эквивалентті нүкте 53,49 миллилитр тұз қышқылы қосқаннан кейін орын алды. Массасы 0,05 грамм, бір таблетка үшін бар магний карбонаты қосылған бар тұз қышқылымен реакцияға түсетін эквивалентті нүктеге жету үшін 25,67 миллилитр тұз қышқылы қажет болды. Бірінші тапсырма. Магний карбонаты тұз қышқылы натрий карбонатының химиялық формуласын жазыңыз. Магний мен натрий карбонатының тұз қышқылы мен химиялық реакцияларының теңдеуін жазыңыз. 1 моль магний карбонатымен толық реакцияға түсу үшін қанша моль тұз қышқылы қажет? 1 моль натрий карбонатымен толық реакцияға түсу үшін қанша моль тұз қышқылы қажет? Натрий карбонатының 1 моль мөлшерін санаңыз. Толық реакцияға барысында қанша моль тұз қышқылын қолданғандығын санаңыз. С тең N бөлінген V формуласы бойынша тұз қышқылының малярлық концентрациясын анықтаңыз. Мұндағы N мольмен өлшенетін зат мөлшері, ал V литрмен өлшенетін көлем дейді. 1 литрде 1000 миллилитр бар. Жоғарыда есептелген концентрацияны қолдана отырып, титрлеу барысында қанша моль тұз қышқылы қолданған және таблетка қосылған тұз қышқылының көлемін есептеңіз. Екінші тармақтың нәтижесін ескере отырып, таблеткада қанша моль магний карбонаты болғанын есептеңіз. Магний карбонатының массасын есептеңіз, таблеткада магний карбонатының пайыздығы масса үлесін есептеңіз. Енді бұл ретте есепті шығармас бұрын айта кетейін, егер де оригинал нұсқасын қарасаңыздар, орысша нұсқасын, әрине қазақша дұрыс аударылмаған. Егер де сіздер титрлеудің не екенін білсеңіздер, бұл есептеуді жүргізу мүлде қиын емес. Әрине, енді титрлеу бойынша бірінші рет оқып тұрған оқушы үшін бұл есепті түсініп шығару сәл қиындау. Бірақ енді бұл ретте айта кетейік, кейбір бөлімдеріне, яғни кейбір тапсырмаларды орындауға жоғарыдағы мәтіннің тіпті қажеті жоқ. Сондықтан да құрметті оқушылар, ең басты сіздерге айтылатын нәрсе, бұл кез келген олимпиадада 0,5 балдың да рөлі өте жоғары. Бұл енді қорытынды кезеңнің есептері болғандықтан сіздерді жүлделі орыннан небәрі 0,5 балл айыруы мүмкін. Сондықтан да сіздер мәтінді дұрыс түсінбеген жағдайдың өзінде де соңындағы сұрақтарға жауап беруге тырысуларыңыз қажет. Сол арқылы сіздер қажетті, мысалы, жүлделі орынға қажетті 1 балды, 3 балды алуларыңыз мүмкін. Енді біз мәтінді түсінбеген жағдайдың өзінде де бірінші, екінші, мүмкіндігінше үшінші сұрақтарға сіздермен бірге жауап беретін боламыз. Енді бірінші сұрақ, магний карбонаты тұз қышқылы мен натрий карбонатының химиялық формуласын жазыңыздар. Енді магний карбонатының формуласы бұл магний CO3. Әрине, мында формуласын жазып, әрине, аттарын да жазып қою керек. Толық балды алу үшін магний карбонаты. Екінші сұрақ, бұл тұз қышқылы. H хлор, бұның формуласын жақсы білесіздер деп ойлаймын, тұз қышқылы. Үшінші назар аударатынымыз бұл әрине натрий карбонаты. Бұл натрий 2CO3, натрий карбонаты. Осылайша біз мәтінді түсінбесеңіздер де, яғни титрлеудің не екенін білмесеңіздер де, алғашқы сұрақтың балын толық алуға болады. Екінші сұраққа көшейік. Магний мен натрий карбонаттарының тұз қышқылы мен химиялық реакциясының теңдеулерін жазыңыз дейді. Енді әрқайсысын жеке жеке жазайық. Бірінші реакциямыз бұл әрине магний карбонаты, магний CO3 кенін қосамыз. Тұз қышқылын қосамыз, тұз қышқылы. Нәтижесінде әрине магний хлор 2 шығады және
аш екі цэ ош шығу керек, бірақ аш екі цэ ош әлсіз тұрақсыз қышқыл екенін білесіздер, ол көмір қышқыл газына және неге ыдырап кетеді? Суға ыдырап кетеді, теңестіреміз. Хлорид ионы оң жақта екеу, сол жақта да екеу болу үшін ал тұз қышқылының алдына екі қоямыз. Екінші реакциямыз әрине ол натрий карбонаты мен натрий 2CO3. Оған не қосамыз? 2 моль тұз қышқылын қосамыз. Нәтижесінде әрине 2 моль натрий хлориді шығады және көмір қышқыл газы және су шығады. Енді сіздер асықпай теңестірсеңіздер болады. Осыны жазу арқылы алғашқы екінші сұраққа бөлінген балдардың шартысын алуға болады. Енді екінші бөлімі қалай? 1 моль магний карбонат және 1 моль натрий карбонатымен реакцияға түсетін тұз қышқылының зат мөлшерін табыңыздар. Енді реакция теңдеуі бойынша міне 1 моль магний карбонатымен не? 2 моль тұз қышқылы әрекеттесіп тұр. 1 моль натрий карбонатымен, яғни алдындағы зат мөлшері 1 екенін жақсы білесіздер, иә? Мында 2 моль тұз қышқылы әрекеттесіп тұр. Сондықтан жазып кетесіздер. Бірінші және екінші реакция теңдеуі бойынша 1 моль магний карбонатымен және 1 моль натрий карбонатымен 2 моль не әрекеттеседі? 2 моль тұз қышқылы әрекеттеседі деп жазасыздар. Яғни сіздер өздеріңіздің дәлелдемелеріңізді айтып кетулеріңіз керек, өйткені түсіндіріңіздер деген. Яғни сондықтан бірінші, екінші реакция теңдеуі бойынша реагенттердің қатынасы тұздар мен тұз қышқылының қатынасы бірдің екіге қатынасындай. Сондықтан да 1 моль тұзбен әрекеттесу үшін әрқайсысына 2 моль не керек тұз қышқылы қажет деп жазсаңыздар, толық балды екінші бөлімнің толық балын аласыздар. Енді үшінші бөлімге көшейік. Үшінші бөлімде сіздер мәтінді түсінбеген жағдайдың өзінде де үшінші бөлімнің сұрақтарына жауап беруге болады. Енді үшінші бөлімнің сұрақтарын қалай жауап береміз? Бізде ненің концентрат тұз қышқылының етінісін концентрациясын тап деген. Бізде натрий карбонатының мөлшерін тап деген. Енді мольді табу үшін біз не істейтінік? Массаны малярлық массаға бөлеміз. Сонда натрий карбонатының зат мөлшерін табу үшін, натрий карбонатының зат мөлшерін табу үшін біз не істейміз? 0,567 грамды бөлеміз 106 грамм бөлінген мольге. Бұл ретте құрметті оқушылар өлшем бірлікті жазуды ұмытпаңыздар, себебі бұл балл бермейді. 0,567-ні бөлеміз 106-ға. Сонда 0,00053,49 моль шығады. Осылайша біз не тауып алдық? Натрий карбонатының зат мөлшерін тауып алдық. Енді бізде осы натрий карбонатын немен әрекеттестірген? Тұз қышқылымен әрекеттестірген, титрлеген, яғни қазір мен есептің соңында кішігірім түсіндіріп кетемін, титр не екенін тұз қышқылымен әрекеттестірген. Нәтижесінде не шықты? Натрий хлориді. Яғни біз бұны бір реакцияны жаздық, көмір қышқыл газы және су шығып тұр, H2O. Сәйкесінше мынауымыз біздің қанша? 0,00053,49 моль. Ал мынауымыз не болады? X1. Мынау алдындағы коэффициент 2, ал мынанікі 1. Өйткені бізге зат мөлшерін табуымыз керек. Осында X1-ді табу үшін біз не істейміз? 0,00053,49 мольді көбейтеміз 2-ге, бөлеміз 1-ге. Сонда 0,00053,49 көбейту 2. Сонда ол бізде 0,106-дан нені береді? 98 мольді береді екен. Енді біз натрий карбонатының зат мөлшерін таптық, тұз қышқылының зат мөлшерін таптық, оны бейтараптауға жұмсалады. Енді концентрацияны табуымыз керек. Концентрацияның формуласы есептің шартында N бөлінген V деп айтылған. Енді біздің зат мөлшеріміз нешеге тең? 0,0106,49 моль. Оны көлемге бөлеміз. Енді осы 0,567 грамм натрий карбонатын бейтараптауға не жұмсалған? 53'те 49 миллилитр тұз қышқылы жұмсалған. Ал енді ол тұз қышқылы миллилитрмен алғандықтан 0,53'те 49'ды бөлеміз біз нешеге? 53'те 49'ды бөлеміз 1000'ға. Сол арқылы неге айналдырып аламыз? Литрге айналдырып аламыз. Ол бізде 0 бүтін нені береді сонда? Қазір 1 минут бізде не кішірейіп кетті? 0 бүтін 0,053'te 49. 53'te 49 шығады. Қазір бір минут кешірім өтінем, бізде неміз самал ауытып кетті. 0,053'te 49 шығады. 0,053'te 49 литрге бөлеміз. Сонда бізде 0,02 моль бөлінген литр.
Яғни біз осылайша концентрацияны тауып алдық. Яғни біз екінші сұраққа да толық жауап, үшінші сұраққа кешірім өтінем толық жауап бердік. Әрі қарай енді келесіге көшеміз. Төртінші сұраққа. Енді бұл төртінші сұраққа көшпес бұрын титрлеудің не екенін кішігірім түсіндіріп кетейін. Бізде қараңыздар, бізде таблетка бар. Таблетканда магний карбонаты бар. Біз магний карбонатының мөлшерін білмейміз, яғни оның концентрациясын білмейміз. Бірақ бұған концентрациясын анықтау үшін жұмысшы етінді не жұмсалады? Тұз қышқылының етінсіз жұмсалады. Біз бұның уже қанша көлемі жұмсалатынын білеміз. Біздің жағдайымызда ол нешеге тең? 25-те 67 миллилитрге тең. Яғни бізде таблетканың құрамындағы біз натрий карбонатын толық бейтараптауға жұмсалатын ненің көлемін білеміз? Тұз қышқылының көлемін білеміз. Сол арқылы, егер біз тұз қышқылының жаңа концентрациясын тауып алдық қой, сол арқылы біз нені тауып аламыз? Таблеткадағы натрий карбонатының мәнін, яғни зат мөлшерін тауып аламыз. Зат мөлшерін тапсақ, массасын таба аламыз. Массасын тапсақ, масса үлесін табу тіпті қиын шаруа емес. Енді әрі қарай қалай есептейміз? Енді мен бұл нені өшіре тұрайын. Төртінші сұраққа көшейік. Енді былай дейді. Жоғарыда есептеген концентрацияны қолдана отырып, титрлеу барысында қанша моль тұз қышқылы қолданылғанын және таблеткаға қосылған тұз қышқылының көлемін есептеңіздер дейді. Енді бұл ретте көлемді есептеудің қажеті жоқ деп ойлаймын, өйткені итакта бізде көлем берілген, ол бізде 25-те 67 миллилитр. Енді бізге қараңыздар, бізде бұл таблеткадағы натрий карбонатын бейтараптауға жұмсалған тұз қышқылының көлемі. Енді біз көлем арқылы нені тауып аламыз? Концентрация арқылы зат мөлшерін тауып аламыз. Ол үшін С мен В-ны көбейтуіміз керек. Енді сонда N-ді табу үшін біз концентрациям жаңа естеріңізде болса 0,2 моль бөлінген литр болған. Оны көбейтеміз нешеге? 0,025-те 67 миллилитрге. Кешірім өтінем, әрине литрге, өйткені мыңға бөліп жіберді қой уже. Сонда 0,10-2-ні көбейтем 0,025-те 67-ге. Сонда бұл бізде 0,00 51-де 34 болады. 51-де 34 моль болады. Бұл тұз қышқылының концентрациясы. Енді реакция теңдеуін жазақ, магний карбонатымен 2 моль тұз қышқылы әрекеттеседі. Нәтижесінде магний хлориді және көмір қышқыл газы және не шығады? Су шығады. Әрі қарай, енді магний карбонатының зат мөлшерін тауып алуымыз керек. Бұл X2, а мынауымыз 0,00 51-де 34 моль болады. Ал мынауымыз не болады? 2 болады, ал мынауымыз 1 болады алдындағы зат мөлшері. Сонда X2-ні тапсаңыздар, әрине біз не істейміз? 0,00 51-де 34 мольді көбейтеміз. 1-ге бөлеміз нешеге? 2-ге. Сонда шыққан мәнді 2-ге бөле саламыз. Әрине бізде 0,00 25-те 67 моль шығады екен. Бұл бізде магний карбонатының зат мөлшері. Енді бізге магний карбонатының несін табуымыз керек? Массасын табуымыз керек. Магний карбонатының массасын табу үшін біз 0,00 25-те 67 мольді көбейтеміз 84 грамм бөлінген мольге. Бұл натрий карбонатының малярлық массасы. Енді малярлық массаны есептеу жақсы білесіздер деп ойдам. Көбейтем 84-ке. Сонда менде 0,21-де 56 грамм шығады. Ал енді бізге магний карбонатының массалық үлесін табу сұраған. Үшінші есепте. Міне, төртінші бөлімінде магний карбонатының массалық үлесін. Оны табу үшін таблеткада магний карбонатының массалық үлесін табу үшін. Яғни магний карбонатының массасын неге бөлуіміз керек? Таблетканың массасына бөлуіміз керек. Масса таблетка. Таблетканың массасына бөліп 100%-ға көбейтуіміз керек. Енді сіздерге түсінікті болу үшін мен формуланы толық жазып кетіп жатырмын. Сонда магний карбонаты тең. Бізде массамыз нешеге тең болды? 0,21-де 56 грамм бөлінген 0,05 грамм болды. Жаңа есептің шартында көбейтеміз 100-ге, 100%-ға. Сонда бөлемін 0,05-ге көбейтеміз 100-ге. Сонда 43,13 не болады? Пайыз болады. Осылайша біз таблетканың құрамында реакцияға түсетін, яғни асқазандағы қышқылдықты бейтараптайтын магний карбонатының үлесі 43-те 13% екен.
Яғни сіздер егер де титрлеу не екенін білмесеңіздер де есептің шартын тапсырмаларын орындау арқылы сіздерге подсказка жасап отыр. Есептікке егер де мұқият назар аударсаңыздар, мен қазір сіздерге толық түсінікті болу үшін тағы да бір есептікке кішігірім комментарий айтып өтейін. Жаңа біз әрбір бөліктерін жеке-жеке шығарсаңыздар, тапсырмаларды ритммен орындасаңыздар, соңғы жауапқа оңай келуге болады. Бірінші бізге магний карбонаты, тұз қышқылы натрий карбонаттарының формуларын жаздырып алып, одан кейін арасындағы реакция теңдеуін жаздырды. Және 1 моль магний карбонатымен 2 моль тұз қышқылы әрекеттесетін, яғни 2 есе көп жұмсалатын көрсетті. Яғни сіздерге осыған назар аударуларыңызды көрдіңіздер ма? Тапсырма беру арқылы назарларыңызды осыған бұрды. Одан кейін сіздерге натрий карбонатының молін тауып ал деді. Натрий карбонатының молін тауып алсаңыздар, өздеріңіз жақсы білесіздер, оған тұз қышқылы 2 есе көп жұмсалатын. Өйткені сіздер 1 моль натрий карбонатына 2 моль тұз қышқылы жұмсалатын білесіздер ғой екінші есептен. Сол арқылы сіздер 2 мәнін 2-ге көбейтсеңіздер тұз қышқылының зат мөлшерін тауып аласыздар. Ал енді ол тұз қышқылының зат мөлшерін, яғни көлемге бөлу арқылы, мында есептің шартында берілген көлемге бөлу арқылы нен тауып аласыздар? Концентрацияны тауып аласыздар. Енді ол концентрацияны тауып алғаннан кейін магний карбонатын бейтараптауға жұмсалған көлеміне көбейту арқылы қайтадан ненің тұз қышқылының зат мөлшерін тауып аласыздар. Оны 2-ге бөлу арқылы магний карбонатының зат мөлшерін тауып аласыздар. Өйткені 1 моль магнийге 2 есе көп тұз қышқылы жұмсалады. Значит, біз тұз қышқылының концентрациясын молін білсек, зат мөлшерін, оны 2-ге бөлу арқылы магний карбонатының да зат мөлшерін білеміз. Әрі қарай зат мөлшерін білсек, өші 7-ші, 8-ші сыныпта қарапайым массаны табуға арналған есеп, массаны табу үшін зат мөлшері мен малярлық массаны көбейтеміз. Енді массаны тауып алсақ, массалық үлесті табу тіпті қиын емес. Осылайша көрдіңіздер ма, сіздер титрлеудің не екенін білмесеңіздер де, эквивалентті нүктенің не екенін білмесеңіздер де, бұл есепті оңай шығаруға болады. Енді тағы да кішігірім айтып өтейін, эквиваленттік нүкте және жалпы титр және индикатор дегеніміз не? Мысалы ретінде енді біз есепті толық жауап бердік, бізде мысалы титрлеу вообще не үшін қажет? Сіздер болашақта әрине олимпиадамен жұмыс жасауды жалғастырсаңыздар, 9-ші сыныпта, 10-ші сыныпта олимпиаданың облыстық, республикалық кезеңдерінде титрлеуге қатысты тәжірибе жүргізесіздер. Сіздерге бұл 7-ші сыныпта алғашқы таныстыру есебі деп қарасаңыздар да болады. Титрлеу дегеніміз не? Мысалы бізде натрий гидроксидінің ерітіндісі бар. Бізде бұның мысалы 50 миллилитрін алайық. 50 миллилитрін алдық. Бірақ мұндағы біз натрий гидроксидінің концентрациясын білмейміз. Концентрациясын. Яғни біз титрлеу дегеніміз осы концентрациясы белгісіз ерітіндіні концентрациясы белгілі ерітінді арқылы анықтау. Мысалы бізге тұз қышқылының ерітіндісін алайық. Оның концентрациясы белгілі. Оның концентрациясы мысалы 0,05 малярлы болсын. Малярлы. Яғни немесе сіздерге толық түсінікті болу үшін енді малярлыны малярлы етіндінің өлшем бірлігі м деп те алады, немесе моль бөлінген литр деп те алады. Есептің шартындағыдай ала берейін. Моль бөлінген литр. Енді индикатор дегеніміз не? Индикатор бұл осылардың эквивалентте мөлшерде әрекеттескеніне сигнал беретін, яғни белгі беретін зат. Яғни біз егер де тұз қышқылы мында құя берсек, біз толық әрекеттескенін білмейміз ғой. Яғни толық бейтараптады ма, бейтараптамады ма. Сондықтан біз индикаторды бірінші тамызып аламыз. Сонда біз эквивалентті мөлшерге нүктеге жеткен кезде, яғни толық ерітіндідегі натрий гидроксидін толық бейтараптағанда тұз қышқылы, сол кезде индикатор түсін өзгерту арқылы бізге сигнал береді, яғни белгі береді. Сол кезде біз құюды не істеуіміз керек, тоқтатуымыз керек. Енді бұл ретте индикаторда тамшылатып құйып отырады. Бұл ретте енді бір стаканды екінші стаканға құя салады деп ойлап қалып жүрмеңіздер. Яғни тамшылатып, мен бұны арнайы титрлеуге байланысты есептерді және титрлеуді қалай жүргізеді, бұған байланысты видеоларды ақылы телеграм каналға салатын боламын. Сондықтан да бұл есепте жай сіздерге түсінікті болу үшін кішігірім комментарий жасап отырмын. Осы арқылы, яғни бізде мысалы 0 бүтін мысалы 45 миллилитр не жұмсалсын? 45 миллилитр тұз қышқылы жұмсалсын. 50 миллилитр натрий гидроксидін бейтараптау үшін. Сондықтан әрі қарай біз C1 көбейту V1 деген формула арқылы тең C2 көбейту V2 деген формула арқылы C1-ді таба аламыз. Яғни C1-іміз бізде C2-іміз қанша болды? 0,05 болды. Ал көлеміміз 45 миллилитр тұз қышқылы жұмсалды. Ал енді бізде аликвот деп аталады. Яғни концентрациясы белгісіз ерітінді. Оның көлемі 50 миллилитр болды. 50-ге бөлсеңіздер 0,45 малярлы ерінді шығады. Осылайша, яғни біз титр дегеніміз концентрациясы белгілі ерінді арқылы концентрациясы белгісіз ерітіндінің концентрациясын анықтау. Осы титрлеу дегеніміз.
сіздерге номер 5-ші есеп, оның шығарылу жолы толық түсінікті болды деген ойдамын. Назарларыңызға үлкен рахмет, сау болыңыздар.